сіріңкеңіз бар ма? Сіріңкем жоқ. Ана темекінің зияны екенін білесің бе бауырым? Білем аға. Негізінен бір үйренген соң тастау қиын екен. Кейде оның зиянынан пайдасы да бар. Қандай пайдасы бар? Бұның пайдасы сені ерте қартайтады. Қартайған пайда ма не? Бұның пайдасы мынада. Сен қартайған соң қоғамға сыйлы адамға айналасың. Қоғамдық көлікке, автобусқа мінгенде атакеңіз деп саған орын беретін болады. Бірақ сенің ол кезде жасың небәрі 25-те болады. Бұл бірінші пайдасы. Ал екінші пайдасы, сен бұл темекі шеккеннен кейін 10 жылдан соң жарық жұлдызға айналасың. Бүкіл көшедегі адамдар сені танитын болады. Мен жұлдызға айналам ба? Сен жұлдызға айналасың. Қалай жұлдызға айналам? Себебі мына темекінің сыртындағы адамның орнына 10 жылдан кейін сенің сөйлетін тұрады. Бүкіл темекі шегетін адамдар төс қалтасында жүрегіне жақын жүресің. Сол кезде сен танымағанда мен танимын. Бұл екінші пайдасы. Үшінші пайдасы, сенің үйіңе ұры түспейді. Менің үйіме ұры түспейді? Сенің үйіңе ұры түспейді. Қалай ұры түспейді? Себебі сен бұл темекі шеккеннен кейін өкпең бұзылады, өкпең ауырғаннан кейін сен түнімен жөтеліп шығасың. Сенің деген дауысын естіген ұрылар, мына шал әлі ұйықтамапты ғой деп сенің үйіңе ұрыққа түспейді. Олар қайдан білсін? Сенің жасың 25-те екен. Аға, шыны керек ше, мен мынаны шегіп жүргеніме 6 жыл болды. Мен 1 грамм жөтелмеймін. Сен қазір жөтелмейсің. Себебі сен қазір жассың. Сенің денсаулығың сыр бермейді. Бір уақыт келеді, осы істегенсің өкінетін боласың. Бауырым, мына темекі шеккеніңнен сенің 2 минут уақытың кетеді. Ал темекі шегіп болғаннан кейін бұл темекі сенің 15 минут өміріңді қысқартады. Сен қазір өзіңнің достарың арасында темекіні шегіп, өзінше бір мақтанып тұратын шығарсың. Бірақ бұл темекіні мал жемей қойған шөптен жасаған. Сондай бір мал жемеген шөптен жасалған затқа бағынышты болған сен неткен әлсіз едің бауырым. Мына темекіге сен күніне 500 теңге жұмсайсың. Сол 500 теңгеге қанша мұқтаж жандар бар. Соларға сен көмектесіп қол ұшын беретін болсаң, олардың өмірі өзгереді. Оның үстіне сен сауыққа кенелесің. Бауырым, мына денсаулығың саған аманат. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Ертең бұл денсаулықтан біз сұраламыз. Бауырым, көп айтып сені ренжітсем кешіріп қоясың. Онсыз да темекі шегетін адамдардың өмірі аз қалды. Расында мына темекі зиян, біліп қой бауырым. Бауырым, темекіні қой, жарай ма?